Жедел жәрдем қызметі хәл үстінде жатқандарға шұғыл жету үшін кейбір науқастардың шақыруынан бас тартуда. Бұл өзгеріс биыл денсаулық сақтау министрлігімен бекітілген болатын. Жаңа талап ақ халаттылардың жұмысын жеңілдетеме, және жаңа реформа бізге қаншалықты қажет. Ол несімен тиімді? Осы сұрақтарға жауап алу үшін біз студияға Алматыдағы жедел жәрдем қызметі басшысының орынбасары Қажыбаев Артур Естенұлын шақырып отырмыз. Ол біздің сауалдарға жауап беруге дайын. Қайырлы кеш. Артур Мырза, жалпы, мына жедел медициналық көмек төрт санатқа бөлінді. Ол қандай-қандай санаттар, өзіңіз тізбектеп түсіндіріп айтып берсеңіз. Жаңа бұйрық бойынша бізде төрт санатқа бөлінді шақыртулар. Бірінші шақыртулар, олар адам ағзасына өте аса қауіп төнген кездегі шақыртулар. Ол шақыртуларға біз 10 минут ішінде жетуіміз керек. Оларға жататындар кома, жаңағы шок, тыныс алу жүйесінің тоқтауы, жүрек тоқтау, жаңағы көп салалы жарақаттар, электрлік травмалар, және басқа да адам ағзасына қауіп төнген кезде келетін шақыртулар жатады. Екінші шақыртуларға жататындар, екінші санаты шақыртулар, өміріне қауіп төнген кездегі шақыртулар. Олар біз жететініміз 15 минуттың ішінде біз жетуіміз керек. Оларға жататындар жаңағы тыныс алу жүйенің нашарлауы, жүрек соғысының нашарлауы, жас өспірімдердің дене қызуының көтерілуі, жаңағы отравлениялар, тағы басқалар жатады. Үшінші санатты шақыртулар, оларға жататындар ден саулығына қауіп төнген кезде шақыратын шақыртулар. Оған біз 30 минут ішінде жетуіміз керек. Оған жататын жаңағы жататын аурулар, оларға дене қызуының көтерілуі, дәрі ішкен кезде жаңа дене қызуы түсетін науқастар. Оған жататындар жаңағы іш ауру, жаңағы бас ауру, құсу, іш өту, солар жатады. Жақсы, ал енді сіздер осы шақыртуларда, қауіпті шақыртуларда жүрген кезде, жаңағы төртінші санаттағылар күтіп қалмай ма науқастар, олардың жағдайы нашарлап кетпей ма? Төртінші санаттағыларға айтып кетейін, төртінші санаттағы аурулар дегенім, жаңағы созылмалы аурудың асқынуын жатқызамыз. Оған бір сағат ішінде, 60 минут ішінде жетуіміз керек. Бізде жаңағы төртінші санатты ауруларға әр емханада шұғыл көмек көрсету бөлімшелері ашылған. Емханалар сол төртінші санаттағы шақыртуларға көмек көрсетеді. Біз уақытында жаңағы қайталанады деп сұрап тұрсыз, жаңағы шақыртқан кезде бірінші жаңағы қабылдаған адам диспетчер, оны төртінші санатқа қойса, ол қайталанып звондалса, диспетчер жаңағы немесе дәрігер білікті, ол шешуі мүмкін жаңағы санатын төртінші санаттан бірінші санатқа өзгертіп, дер кезінде біздің керектік кезінде жедел жәрдем көмегін көрсетуі мүмкін. Жақсы, сіздерге күніне орта есеппен қанша шақырту келіп түседі? Сіздер оның бәріне барып үлгересіздер ме? Иә, күніне 2,5-3 мың шақырту түседі, үлгереміз. Бірақ та көп шақырту болғандықтан жаңағы біздің керек өзіне керек көмек уақыты кішкене ұзарады. Сол себепті бұл өзгерістер болып жатыр. Сол өте дұрыс деп ойлаймыз. Жақсы, мына жедел жәрдем сапасын жақсарту үшін сіздер қазір қандай жұмыстар атқарып жатсыздар? Біз осы жақсарту үшін біз жаңағы көп шақыртатын науқастардың жаңағы анализ жасап, қай жерде көп шақырту болады, соған байланысты дислокация картасын жасадық. Ол дегеніміз біздің бригадалар, жаңағы скорый помощь адамдары, жедел жәрдем, олар жаңағы шақыртулар бойынша картада 177 машина болса көлік, солар көшелерде тәулік бойы тұрып, жаңағы уақытты 10 минутта жету үшін жақсарту үшін жасалды. Тағы да бізде әр көлікте GPS навигациясы бар.
Жаңағы бір апат болған кезде, бізде жаңағы телефондар сын қалу мүмкін көрі. Сол себепті бізде рация қолданған. Транкинговая связь дейді. Осыны енгіздік, сосын жаңағы біздің сапасын жақсарту үшін бізде қазір әр қызметкер өзімен диктофон алып жүрет. Кірер алдында диктофонын таныстырып өзін, жаңа науқасын фамилиясын айтып кіріп, жаңағы істеген қимылдарын бәрін диктофонға жазылады. Если жаңа бір сұрақтар пайда болып, жаңағы шағымдар пайда болса, біз әр любой уақытта жаңағы көтеріп, шеше аламыз. Дұрыс па, бұрыс па? Артур мырза, сізге үлкен рахмет, әңгімеңізге рахмет, істеріңізге тек сәттілік тілейміз.